Айықшасы тағда құнсыздана бастады. Валюта бағамы бүгін 1.16% құлдырап, оның 1 ақш долларына шаққандағы құны 6.3 юанды құрады. Соның әсерінен елдегі құнды қағаздар нарығында бағалар құлап жатыр. Жер жаһандағы екінші экономикалық алпауыттың ақшасы осымен екінші күн қатарынан құнын жоғалтты. Девальвацияға қатысты шешімнен кейін Қытайдың ірі сауда-саттық серіктестерінің де валюталары тұрақсыздық танытқан. Айта кетейік, Қытайдың өсімі соңғы кезде бәсеңси бастаған болатын. Оның экспортты көрсеткіштері шілде айында 8.3% кеміді. Себебі Евроодақ, ақш және Жапония сияқты ірі сауда серіктестері тарапынан сұраныс азайған.